Ассалаумағалейкум, сіздермен Керек арнасы. Қыз бала тұрмыс құрған соң үш негізгі құқығы болады. Біріншісі мәһір. Ер адамның болашақ жары үшін ақшалай немесе заттай беретін міндетті материалдық төлемі. Ол толықтай әйелдің меншігі болып саналады. Қайда, қалай жұмсайтынын әйел адам өзі шешеді. Бірақ ерімен ақылдасып, екеуіне де қажетті нәрсені алса болады. Бірде Алла елшісіне бір жігіт келіп оған үйленгісі келетін, бірақ мәхірге беретін еш теңесі жоқ екенін айтады. Сонда пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, үйіңде темір сақина болса да алып келейді. Алайда оның да жоқ екенін естіген Алла елшісі ол жігітті үйлендіреді. Мәхірі жігіттің қасиетті Құранда жатқа білуі болады. Ән-Насаи никах 62-ші бет. Екінші, әйелдің асауқат киім кешек керек жарағы. Яғни, ер адам жарын азық түлікпен, киіммен, жеке басымен отбасына қажетті барлық дүниемен қамтамасыз етуге міндетті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям келесі хадистерінде ер адам отбасына не жұмсаса да ол садақа болып есептеледі. Отбасың үшін не істесең де тіпті әйеліңді бір үзім нанмен тамақтандырғаның үшін де сый беріледі деген. Үшінші құқығы баспана. Әйелі екеуінің қай жерде тұратынын ата-анасымен өз үйінде немесе жалдамалы пәтер болсын, ер адам шешеді. Бірақ ол үй өмір сүруге ыңғайлы, таза, айналасында жақсы көршілері болуы тиіс.